Газ үшін артық ақша жұмсағандардың қаражаттары қайтарылады. Халықаралық валюта қоры әлемді аса ауыр дағдарыс күтіп тұрғанын болжады. Калифорниядан ұшырылған қазақстандық спутник алғашқы фотосуреттерін жариялады. Армысыздар, тікелей эфирде басты жаңалықтар, студияда Рустам Байдәулет. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев барша қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтады. Ақордада өткен салтанатты шара барысында президент отандастарымызға ыстық лебізін білдірді. Жаңызды еліміздің ұлық мерекесі тәуелсіздік күнімен шын жүрегімен құттықтаймын. Бұл егемен елімізді дүние жүзіне танытып, бар жақсылықтың бастауы болған қазақ үшін қасиетті мейрам. Біз 27 жыл бұрын азаттық жалауын желбіретіп, береке бірлігіміздің арқасында мерейлі мемлекетке айналдық. Сондай-ақ мерекелік шара аясында президент Қазақстанды экономикалық, әлеуметтік, гуманитарлық дамытуда үздік жетістікке жеткен қызметкерлерді Қазақстан Республикасының мемлекеттік наградаларымен марапаттау рәсімін өткізді. Онда президент 3 әкімге парасат орденін және 3 министрге құрмет орденін табыстады. Бұдан бөлек марапатталғандардың арасында әдебиет және өнер саласының дамуына үлкен үлес қосқан үшін Әлия Назарбаева да мемлекеттік премияға ие болды. Айта кетейін, Әлия Назарбаева «Анаға апарар жол» толық метражды фильмнің продюсері болған. Еліміздің барлық аймақтарындағы газ тұтынушылар дұрыс есептелмеген көрсеткіштерді төлеген үшін қаржысын кері қайтарып ала алады. Бұл туралы Ұлттық экономика министрлігіндегілер хабарлады. Белгілі болғандай, монополист 2012 жылдың шілде айынан бастап заңсыз жолмен түзету коэффициентін негізсіз есептеген. Қайтарылатын қаржы көлемі 268 миллион теңге. Айта кетсек, тұрғындар ақшаны қайтарып алу үшін Қазтрансгаз аймақтың бөлімшесіне барып өтініш білдіру керек. Еске салсам, былтыр Астана қаласының мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының қаулысымен Қазтрансгаз аймақ тұтынушыларға түзету коэффициенттерін негізсіз есептеген үшін 13 миллион теңгеден астам айыппұл салынып, әкімшілік жауапкершілікке тартылған болатын. Сот шешімі 2018 жылғы 5 желтоқсанда заңды күшіне енді. Ипотекаға алған бір бөлмелі пәтеріңіз үшін кем дегенде 106700 теңге төлейсіз. Ал мұндай қаражатты еліміздегі тұрақты жұмысы бар азаматтардың 42% ғана өтей алады. Мәселен, қараша айында республика бойынша тұрғын үйдің шаршы метрі орташа есеппен 265700 теңгені құраған. Демек, стандартты бір бөлмелі пәтер орта есеппен 9,5 миллион теңгеге шығады. Екінші мәселе, бүгінгі таңда қазақстандық банктер қарыз сомасы 50%-дан, ал кейде 30%-дан аспауын талап етеді. Алайда сарапшылар болса, айына 106 мың теңге төлеу үшін айлық көлемі 177 мың теңгеден жоғары болу керек дегенді айтады. Статистика комитеті болса, тұрақты жұмысы бар 49% қазақстандықтардың жалақысы 105 мың теңге деп мәлімдеді. Әлемдік қаржы жүйесін 2008 жылдан да қауіпті дағдарыс күтіп тұр. Халықаралық валюта қоры алдағы 2 жылда осындай болжамын жасап, одан сақтанудың амалын жоқтығын айтады. Тағдар салқын әсіресе шикізат шығарушы елдерге қатты тиюі мүмкін. Қор төрайымының орынбасары Дэвид Липтонның айтуынша, бұған тіпті экономикасы ең озық деген елдерде дайын емес. Сондықтан шығын бір шама көлемді болмақ. Липтон оған ақш пен Қытай арасындағы санкция соғысын басты себеп дейді. Егер Дональд Трамп бассыздығын тоқтатпаса, онда ресми Бейжің экономикасын жабық айлаққа айналдырады, әрі инвестициялауды сап тияды. Қазақстаннан шетелге экспортталатын тауарлар 2017 жылдың дәл осы кезеңімен салыстырғанда 19,2%-ға қымбаттады. Ұлттық экономика министрлігінің статистика комитетіндегілер таратқан ақпаратқа сүйенсек, осы жылдың өткен айында елімізден шығарылатын өнімдер 1,8%-ке артқан. Оның ішінде экспортталатын мұнай бағасы 30,3%-ке, табиғи газ 23,4%-ға, мыс 12,5%, көмір 7,9% және алюминий 6,7% өсім көрсеткен. Аяқ киімдер болса 28,3, мақта мата тауарлары 14,2% артты. Ал импортталатын тауарлар 1,2%-ден 7%-ға дейін өскен. Елімізде бір жылда дизель отыны 20%-ға қымбаттаған. Мәселен, жазда 22,4%-ға жоғарласа, қыста 23%-ға өскен. Бензин бағасы да бір шама өзгерген. Атап айтсақ, АИ-95 және АИ-96 жанармайлардың бағасы да 1%-ға төмендеп, литрі 176 теңге болса, АИ-98 бензині бір жылда
2% өсіп, 1 литр үшін 192 теңгеге дейін жеткен. Энергетика министрі Қанат Бозымбаевтың айтуынша, Қазақстандағы бензин бағасы жаңа жылға дейін көтерілмейді. Осы жылдың 10 айында 3,3 миллион тонна бензин өндірілген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 27,3% артық. Жарты миллиард долларға жуық қаржыға Алматы-Астана автокөлік жолына кіретін Балқаш-Бұрыл-Байтал бөлігі жөнделмек. Алайда бұл ел қазынасынан қаражат емес, бұрынғы қарыздың үнемделген бөлігі болмақ. Нақтыласам, 2012 жылы еліміз Батыс Еуропа, Батыс Қытай бағытына кіретін Алматы-Қорғас жолын жасауға халықаралық қайта құру және даму банкінен 1 миллиард 68 миллион доллар займ алған болатын. Жол толығымен аяқталып, қолданысқа берілген. Алайда сол кезден бері шетел валютасының курсы өскендіктен еліміз біраз қаржыны үнемдеуге мүмкіндік алған болатын. Қарз алған кезде доллардың бағамы 150 теңге болатын. Бүгінгі күні оның бағамын өсуіне байланысты, және конкурстық рәсімдердің өткізуіне байланысты қосымша игерілмеген қаржылар или үнемделген қаржы пайда болды. Құрылыстардың соңғы аяқталуы 2021 жылдың аяғы деп күтіліп отыр. Мегаполистерді түтіннен тазартуға арналған құрылғы енді өзімізде шығарылады. Инновациялық технология келер жылдың алғашқы 90-нан бастап Алматыда өндіріледі. Аталмыш материалдың көлемі 10 шаршы метр болатын баннерлер мен билбордтарды жасауда қолданса, бір жылда 5000 көліктің зиянды түтіннен тазартылады екен. Бриз матасы 2015 жылы патенттелген. Оның басты функциясы ауаны түрлі зиянды ластанулардан тазарту. Бұл материалдан жасалған бұйымдар қосалқы энергиямен толықтыруларды талап етпейді. Бүгін түнде қазақстандық КАЗ-СТСАТ микроспутнигі алғаш рет ғарыштан түсірген суреттерін жариялады. Оңтүстік Американың үстінен ұшқан құрылғы Аргентина жақтағы ең үлкен порт Рио-Гранде қаласын 17 метрден фотоға түсірген. Естеріңізге сала кетейік, 4 желтоқсанда Астана уақыты бойынша Калифорниядағы Ванденберг базасынан Falcon 9 зымыран тасығышы ұшырылды. Оған қоса қазақстандық 2 ғылыми техникалық спутнигі де жіберілді. Жылдың қорытындысы бойынша елімізге 12 миллиард 300 миллион доллар тікелей инвестиция тартылған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 15% жоғары дейді инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек. Шетелдік инвесторларды марапаттау рәсімінде осылай деген Жеңіс Қасымбек, 2015 жылдан бері елге тікелей тартылған қаражат көлемі 277 миллиард доллардан асқан. Кәсіпкерлердің басым бөлігі қаражатын Тау-кен, көлік тасымалы, қаржы және сақтандыру, ақпарат пен байланыс салаларына салған. Атап айтқанда, Тау-кен өнеркәсібіне 6,7 миллиард доллар, көлік тасымалы 393,3 миллион доллар, сауда 2 миллиард доллар, қаржы және сақтандыру 359,5 миллион доллар, ақпарат және байланыс 124,2 миллион доллар. Еске салайық, еліміз Doing Business бойынша биыл 8 сатыға көтеріліп, 28-ші орынға тұрақтады.